Қостанай облысындағы Май ауылының тұрғындары ауыз судан тарлық көріп отыр. Айтуларынша елді мекенде су қысымы төмен. Соның салдарынан тіршілік нәрін қажетінше пайдалана алмайды. Есесіне ауыл ішіндегі су құбыры әбден тозып біткен. Оны жаңасына ауыстыру мәселесі келер жылға шегерілген. Вот прям вот вообще максимальная вода. Как открывается? Баян Ахметованың үйіндегі краннан аққан судың бар күші осы. Сондықтан таң атпастан бар ыдысқа су толтырып, оны жылытумен әуреге түседі. У меня вот трое детей. Үйде үш балам бар. Оларды жуындырудың өзі мұң. Себебі су жоқ. Күні бойы су жылытып, қолым босамайды. Қысымның жоқтығынан су жылытатын қондырғы да істемей қалады. Май ауылының тұрғындары үйдегі кірді тек қолмен жуады, кір жуу машинасын қолданбайды. Қысымның төмендігінен техника күйіп кетеді. Судың қысымы аз болғасын, қолмен жуамыз кірді. Пал автомат алып едім, соны ылғайда көтеріп алып келіп, осында жуып, көтеріп шығарып. Өте қиын жағдай су болмағасын. Жаздай соны шелектерді толтырып аламыз, ыдыс-аяқтардың бәрін суға толтырып аламыз. Елді мекенде 38 көпқабатты үй бар. Ескі құбырдың кесірінен тұрғындар жаз мезгілі сайын тіршілік нәрін қажетінше пайдалана алмайды. Оған қоса бақша суарып, суды көп тұтыну салдарынан осындай жағдай болатынын коммуналдық мекеме өкілдері де жасырмайды. У нас на вторых, третьих этажах. Жоғарғы қабаттағы үйлерде су болмайды. Ауылға құбыр 1968 жылы тартылған. Тозығы жеткесін қысымы үнемі жоғары болып тұрады. Нәтижесінде жиі жарылады. Сол себепті түнгі 12-ден таңғы 5-ке дейін суды ағытып тастауға мәжбүрміз. Осы уақыт аралығында суды жинақтап аламыз. Себебі оның шығыны көп болады. Расход очень большой. Су құбырын жөндеу бастамасы 3 жыл бұрын көтерілген, бірақ іс жүзінде тек жобалық смета құжаттары дайындалыпты. 2019 жылы жобалық құжаттарды әзірлеуге 15 миллион теңге бөлінген. Биыл оны толығымен дайындадық. Қазір сараптама жүргізіліп жатыр. Келер жылы бюджеттік өтінім жолдаймыз. Жаңа су құбырына 830 миллион теңге қажет. Сәтін салса, құрылыс жұмыстары келер жылға жоспарланып отыр. Данияр Султанұлы, Ремек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.